25 шілдеде еліміздің бірқатар өңірінде әкімдердің сайлауы басталады. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қабылдаған маңызды қадамдардың бірі. Бұл реформа жергілікті басқару жүйесіне қатысты көзқарасты түбегейлі өзгертеді. Яғни сайлаудың бұл түрі елді демократияландыруға бағытталған халықтың еркін ескертіп таңдау жасау құқығын беруді көздейтін маңызды бетбұрыс болады. Жаңа өзгерістерге қостанайлықтар осылай деп қолдау білдіріп отыр. Ауыл әкімдерін халық жағынан тікелей таңдау бұл басқару саясатының маңызды шешімі деп ойлаймын. Себебі әрине халық өз таңдауын жасағанда өз жағынан да жауапкершілікке ие болады. Себебі кімді таңдағанын, не үшін таңдағанын, ол әкім келешек уақытта қандай жұмысты атқаратынын оны барлығын біле отырып, алдын ала біле отырып және бірлескен жұмыстың нәтижесін бірге көре алады және бір шешімге келе алады деп ойлаймын. Бұл өте маңызды шешім. Болашақ уақытта халыққа және халықтың жағдайын жақсартуға арналған шешім деп ойлаймын.